işte. Mine Kalide apamız otur. Kuday bergen ısınından tir ayrıldı. Üç kelde yok. 14 nemeresi ölüp tırsı belgisiz. Osu kasretten kaytıs boldı joldas. Kuday koskan kosağı. Немерелердің өлі тұрсын білмейді, қайда кетті, ішкі Қытайға кетті ме? Қайғыдан жолдас Құдай қосқан өмірлік қосағы былтыр 9-шы қыркүйекте 2018-де қайтыс болды, таңғы сағат 5-те. Жалғыз ұлы мен қалды. Құдай 4 ұл берген, 3 ұл түрмеде, 3 кел түрмеде, 14 немере түрмеде. Жетімханада мүмкін қаңғып кетті. Ал сен осындай қасіретте сен қазақтарды айт. Қазақтарды үндемейге үні шықпаған зиялы көк тиынға керек пе бізге? Осындай кезде өлең жазбаған ақынның бізге не керегі бар? Осындай кезде бір пост жаза алмаған блогердің бізге көк тиындық құны бар ма? Осындай кезде халқына арнап бір дұға жасай алмаған молдалардың бізге не керегі бар? Осындай кезде ел бастап жүрген аталмыш саясаткер зиялылардың Қытайдағы қазақ үшін мәуде үні шықпаса оның бізге не керегі бар? Не керегі бар олардың адам болғанынан, олардың жазушы болғанынан, олардың зиялы болғанынан, олардың молда болғанынан, олардың діндар болғанынан, олардың ел бастайтын елдің алдында беделді адамдар болғанынан, саясаткер болғанынан бізге не керек, не пайда? Дәл бүгін, дәл осы сәтте сен шығатын кезде шыға алмасаң. Жаңа маған бір журналист звондайды. Екінші бір сайттың журналисті үнемі бізді жамандап, тек қана өсек жазатын сайт. Сізден сұхбат алайын деп еді. Атасына нәлет дедім, үш талақ дедім. Бізге міне дәл бүгін офисімізде Американың телеканалының журналисті менен Канаданың журналисті отыр дедім. 9-шы наурызда тағы Америка келеді. Қазақ тілді журналистер жазбаса жазусыз қалсын. Саясаткерлер бұл мәселені көтермесе көтерусіз қалсын. Бірақ 10 жыл өте ме, 50 жыл өте ме, біз мүмкін осы жылда шахид болармыз. Мүмкін басымызға ойламаған сұмдықтар келер. Мүмкін туыс туғанымыз осының кесірінен зиян ұшырар. Бірақ біз біріншісі Құдайдың алдында, екіншісі қазақ дейтін халықтың алдында бетіміз мәңгі бақи жарық. Бірақ бүгін үнсіз қалғандар, бүгін жазбағандар, бүгін бізге қарсы болғандар, бүгін бізді күнімізді өшірмекші болғандар, олар мәңгі бақи тарихта қара бет болып қалады. Мейлі ол 10 килограмм, 50 килограмм кітап жазсын. Мейлі ол махаббат өлеңдерін жазған лирик, ақын, композитор болсын. Мейлі ол бәленбай мәселені бұрын көтерген, ана мәселе, мына мәселе көтерген. Бірақ 3 миллион қазақтың басына ең ауыр күн туған сәтте үнсіз қалды ма? Онда оның бәрі тарихта қара бет болып қалады. Ешкім оны ақтай алмайды. Тарихта қара бет болып қалу ол жай емес. Көрнекіні де, көмескіні де білуші. Қараңғы түнде, қараңғы таста жорғалаған қара құмырсқаның ізін көруші, ойлаған ойыңды білуші. Алланың алдында олар жүзі қара лағнеті болып қалады. Әрбір қазақ өзінің туысына араша түскен сіздер сияқты. Сіздер екі әлемде Құдайдың дәргейінде дәрежелеріңіз жоғары болады иншалла. Себебі ақиқат үшін шықтыңыздар. Қытайды зор демей, Қытайды Құдай демей. Ол Қытай кім еді? Маған әділетсіздік істесе, мен әділет үшін тұрдым міне орнымдан деп туысыңның жоғын жоқтап, Құдай қосқан қосағыңның жоғын жоқтап, көршіңнің жамағайының жоғын жоқтап, суретін алып шығып сенің шыққаның Құдайдың алдында дәрежеңді сүреді. Қарекеті бізден, нәтижесі Құдайдан. Қазақтың басына ең ауыр күн туып тұр. Білсек, тұтас Қазақстанның басына ең ауыр күн туып тұр. Білсек, тұтас Орта Азияның басына ең ауыр күн туып тұр. Білсек, тұтас түркі халықтарының басына ең ауыр күн туып тұр. Күлтегін ескерткішінде жазған Қытайдың шайы мен шайысіне алданбаңдар, Қытайдың бектері залым деді. Ол заманда Қытайды тауғаш дейтін. Сол залым тауғаш бүгін міне іргемізге келді. Бірақ нәрсені айтамын,
кешег алаш арыстар айткан оян казак кеми. Сиздерге де жаңагы эки жас ул мен кызды көрсөткөнүм токтоосуз арызданыңыздар. Ата журтту жаап тастаса да, улт үчүн күрөшүп жаткан жигиттерди атып тастаса да, улт үчүн күрөшкөн улутчул азаматтарыбызды жүз жеринен жалалап, жүз жыл бизди каралап күйөлөсө да, ал калган максаттарыңыздан кайтпай, өз ар ким өзүнүн кумусуна, жакынына ээ болгон күрөштү токтотпаңыздар. Эгер биз бүгүн ар ким өзүбүздүн ата-анабызга, баарыбызга, кудабызга, жекжатыбызга ээ чыкпасак, жокшу болмасак, кудайдын алдында кара бет болобуз. Кытай кудай эмес. Кытай тас-талкан болот. Олар Алланын мейриминен кагыс калган каум. Аллахтын илахи китептери түшпөгөн каум. Аллах тагала олардын кара ниетин билгендиктен, Аллах тагала шексиз улук болгондуктан оларды илахи илимден махрум калтырды. Сондуктан олар ашади капир болду. Сондуктан олар ашади мине китапсыз болду. Сондуктан олар кийимди шайтан Маркстын илимине сенди. Маркизм деген сатанизм, маркизм деген шайтанизм, кудайды жок деген.